Қазақ жұрты мән мағынасы терен мақал мәтелдерге бай ғой шіркін. Соның біреуі деп білемін, дәуден үлкен көп екен, дәмнен үлкен жоқ екен дейді. Расымен де, қанша көңіл күйіңіз болмай тұрса да, егер асқазаныңызға дәмді ыстықтай ас бітсе, бірден көңіл күйіңіз өмірге деген құлшынысыңыз 360 градусқа өзгеріп кетеді. Себебі бұл астың дәмнің құдіреті деп білеміз. Олай болса, сізге шаттық, бақыт дәруменін сыйлайтын дәмді тағамды бізбен бірге әзірлеңіз. Көп деген бір-біріне ұқсай бермейтін түрлі тағамдардың қызықты әрі жеңіл рецептісін біздің тұрақты тағам тайм айдарынан біле аласыздар. Армысыздар, қадірменді көрермендер, біз сіздермен бүгін үй жағдайында жеңіл дайындалуға болатын салат түрлерін жасаймыз. Белгілі бір салаттың түрі, яғни бүгінгі біздің сіздермен бірге жасайтын салат түрі, ыстық шампиньондар және тауық еті қосылған салат. Менің жанымда тұрған мейрамхананың бас аспабы Даниал Абайұлы. Даниал мырза, қош келдік. Жақсысыз ба? Қалыңыз қалай? Көңілге қалай? Бүгін біз сізбен ыстық шампиньондармен тауық еті қосылған салат жасаймыз, иә? Ол үшін бірінші құрметті көрермендерімізге құрамын таныстырып өтейік. Ең бірінші ол үшін не қажет бізге? Ол үшін бізге ең бастысы микс салаты керек. Бұл бізге микс салаты. Сосын бізге тауық еті керек, филе куриный. Және де? Пари жуасы керек. Тамаша. Шампиньондар керек. Шампиньондар керек, иә. Сосын? Сосын қызанақтар. Қызанақтар. Тамаша. Шампиньондарымызды қорғаламыз. Дұрыс, себебі біздің дайындайын деп жатырған салатымыздың аты да ыстық шампиньондар. Атына заты сай болу үшін ең бірінші табаға шампиньондарымызды қыздырып аламыз. Бұл сізде зәйтүн майы, иә? Қателеспесем, зәйтүн майын қыздырып, одан кейін шампиньонды зәйтін майына қуырып аламыз. Ол ұзақ уақыт алады ма? Ұзақ уақыт алмайды. Шампиньонды 2 минут қуырып жүрді. Тамаша. Кейін? 2 минут қуырған. Мен сізге көмектесейін. Тауық етіне кезек келеді, иә? Тауық етіне кезек келеді. Соңында пари жуасы. Тамаша. Бұл тауық етін қуырылған шампиньондарымызды үстіне саламыз ба? Әлде бөлек салып аламыз ба? Үстіне бірге қуырамыз, иә? Кішкене күтеміз. Бір үлкен ыдысқа қызанақтарды саламыз. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғандай, мынадай екі үлкен табақшамыз, яғни ыдысымыз бар. Қызанағымызды салып алдық. Қызанақтың үстіне? Микс салат. Барлығын салып жіберем ба? Барлығын саламыз. Сосын? Шампиньондарымыз қуырылды. Енді оның үстіне біз тауықтарды салдық. Тауық еттерін салдық. Көрінде иісі кәдімгідей тәбетті ашатындай тамаша болып шығып жатыр расымен де. Тұз саламыз, иә? Кішкентай мөлшерде. Тамаша, сосын зәйтін мәйін тағы да қосамыз. Яғни жуамызды да тауық етімен шампиньондарымызға біріктіріп қуырамыз. Мен қуырылып болдан. Тамаша. Сәл ғана суған шатқанымызда, кейін бір 20-50 мл-де вино құямыз. Аха, үстіне вино аздап. Аха, қосамыз.
тұнсын, өз буына өзі дайындалсын, толықтай 100%. Ал енді біз сізбен, Даниал Мырза, не істей береміз? Біз бір ұтысқа микс салатымен қызанақты салып алдық. Заправка строчета, ол тростниковый сахардың, ол соусының бастамасы тростниковый сахар, майонез и бальзамический уксус. Енді оны мына микс салатымызбен қызанамызға қосамыз, иә? Қосамыз. Тамаша. Бұл соустың расымен де иісі, құрметті көрермендер, өзгеше екен. Басқаларға ұқсамайды, бір түрлі тәтті қышқыл иіс. Сосын? Дайын болып қалды. Микс салатымыздың үстіне қосуымыз қажет пе? Иә, үстіне қосуымыз қажет. Жақсы. Келіп біртіндеп қосайық, иә? Көріп тұрғандарыңыздай, тауық еті, шампиньондар өз бабына келтіріле қуырылған, дайындалған, иісі мұрын жарып барады енді. Енді бұның барлығын қатты баспай, араластырып, шүпті өйтірмей араластырып, тарелке салу керек болады. Аха, жақсы, араластырайық. Бұны қалай араластырсақ жөн болады? Қолмен араластыра береміз, иә? Қолмен, шүптімен араластырып. Бабына келтіріп, мен араластырып көрейін. Әдемілеп дайындалған салатымызды саламыз. Барлығын ептеп салып алдық әдемі тарелкемізге. Кейін, мінеке құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғандай, біздің салатымыз дайын болып қалды. Енді тек қана соңғы қорытынды бөлімі. Сыр пармезан қосамыз. Үстіне жайлап әдемілеп себеміз, иә? Бұл біздің жеңіл салатымыздың әдемілеуші, көркемдеуіш компоненті. Сонымен, Даниал Мырза, дайын ба салатымыз? Ыстық шампиньондар мен тауық еті қосылған жеңіл салат түрі дайын болды. Көріп тұрғандарыңызда ешқандай қиындық жоқ, құрметті көрермендер. Кез келген адам құрамын нақтылап, жақсылап алса, үй жағдайында жасай алады. Ең бастысы сіздің ынтаңыз, жігеріңіз болса болғаны. Ешқандай қиындық жоқ, біз 10 минуттың ішінде дайындап болдық. Астарыңыз дәмді болсын.